Осынбай кететінен алып қойды. Арыстан болады сіздерде шапалақ соғылып өздеріңізде болсын. Жақсы ма? Ал бәрекелді қабыл алыңыздар, назарларыңыз экранда. Это, конечно, непростой вопрос, но первый стиль. Арыстан болады деген тамаша жауап болды. Ары қарай кеттік, келесі мейманымыз. Арыстан болады. Ал бұл қонағымыз қандай іс-әрекет атқарады? Ән айтады, атқа отырады, шаш өседі деген сұрақ өздеріңізге. Бір жауап. Атқа отырады сіздерде, шаш өседі өздеріңізде, және де ән айтады сіздерде болсын. Құрметті қонақтарымыз, назарларыңыз экранда. Ал енді соңғы тағы бір қонақтарымыз қабыл алыңыздар. Құдалақша сұрақ өздеріңізге бастайды. Ағамыздармен қарай қандай іс-әрекет атқарады? Батыр болады, качок болады, арық кетеді. Качок болады сіздерде, одан кейін өздеріңіз. Батыр болады сіздерде болсын. Және де тағы да бір жауап өздеріңізге сайлай арып кетеді деген. Внимание! На экран. Осы жерде. Бүгінгі кешімізде тілектеріміздің арасында өздеріңізге деген тамаша сыйлықтарымызды танытатын боламыз. Мінекейіңіз, қонағымыз. Және де мына жақта дұрыс жауап айтты қойдық, иә? Шаш өседі деген. Барлығы тамаша. Енді қазір сіздерге бір ұсыныс айтып кеттім. Бір әдемі өлең қосамыз. Бүгінгі күні әулетімізге түсіп жатқан тыңдар әңгімелеріңізді, әкесі мен анасын билеп ортаға шақыруларыңызды сұраймыз. Жақсы ма? Мен шығарамыз. Ана сөмкені кімге тапсырса болады? Құдаларды. Ал бәрекелді. Қошемет, сіздерден болсын құрметті ағай, әкеміз бен анамыз. Келіңіздер, құда қонақпен ортаға шақырамыз. Құрметті ағай, құда мен құдағайға әдемі сөз кезегі. Сөздеріңізден тілек болсын. Құдалардың бәрі. Ең бірінші сіздер сөйлеп алыңыздар. Құрметті аса қадірлі тойға, құдамыздың тойына келіп жатқан қонақтарымыз баршаңызға қош келдіңіздер. Құда, балдар бақытты болсын, бақытты ішіне бәрі сияды ғой. Дастырхандарың мол болсын, тілек осы. Ой, бәрекелді, мұны алғыз. Ал, әрмен қарай, анамыз. Бәрекелді, мұны алғыз. Енді тойдың басында айтып отырмын ғой, құрметті меймандар, әр жақтың салты басқа, иттері қарағасқа деп, біздер жақта өздеріңізде әкеміз бен анамызды ортаға алып жекешелеп тілек кезегін беріп атамыз. Бұл жақтарда құрметті ағайын ең алдымен үлкендеріміз сөйлейді. Енді ол жандарды ортаға шақырмас бұрын рұқсат етіңіздер. Бүгінгі құдалықтарыңыздың мөрін қойып, төс қағысу рәсімін жасайық. Ал, әкеммен жасты азаматсыздар, құдамын жаққа келіңіздер. Құшағымызды жарқын ашып, 7 рет төс қағысып қойсаңыздар, біздер халық боп барлығымыз санайтын боламыз. Құдалықтарыңыз 1000 жылдық болсын. Қошемет. Біреу, екеу, үшеу, төртеу,
бесеу, алтау, жетеу, қошемет. Ой, бәрекелді. Әкелеріміз мұналғыз келіңіздер. Внимание, тяжелая артиллерия. Аналарымыз келіңіздер. Келіңіздер. Енді қазақ баласында құрметті меймандар, құрметті аналарымыз, әйел адамзат ешқашан төс қағыспаған. Сол себепті ақ жарқын маңдайларыңыздан бір-бірлеріңізді кезектесіп, бұлай болсын, 2 жастан қанша немере керек, сонша рет сүйіп қоныңыздар. Жақсы ма? Біз санайтын боламыз. Жақсы ма? Мәншік анамыз. Сүйеміз, тістемейміз. Ал, дуға қошемет аналарымызға. Құда болсаң шыда. Құдағи, супер мұнаби. Құда. Қошеметтеріңіз ағайын. Құдағи, Ой, бәрекелді. Аналарымыз қандай әдемі. Енді сәл ортаға шығыңыздаршы, ортаға. Екеулеріңіз бет жүрек жасап тұрыңыздар, жүрек. Мен жүрек жоқ. Картошка емес, жүрек деймін. Келіңіздер. О, естеліге сурет болсын. Ортаға. Ал бәрекелді. О, әне, қошемет аналарымызға. Осынау бір достық содан кейін құрметті әкеміз анамыз өздеріңіздің құрметтеріңізге орал тон болмайды, жол болады деп шапан шабуға рұқсат етіңіздер. Қабыл алыңыздар. Заманауи әдемі шапанымыз. Иманымызды әкемізбен Ватиканды анамызға. Ал ардақты меймандар, осынау бір тамаша тілек ниеттен кейін, тамаша салттан кейін қазағымыздың жақсы бір сөзі бар. Құданы құдадан бөлуге болмайды деп. Сол себепті әкеміз анамыз сіздердің шашбауларыңызды көтеріп, сонау Атыраудан ат терлетіп келген барша жаңа құдаларды тілек кезегіне шақырайық. Кел құдаларымыз билеп ортаға тілек алаңына шақырайық. Көргенімізге қуаныштымыз. Тілек кезегі жол көрсетіңіздер. Кім бастайды? Ағаларымыз, тілек қабыл болсын. Мен айтқаныңыз келсін. Ассалаумағалейкум, қадарменді той қонақтары. Осы Елдос құдамыздың шақыруымен, Мәншүк құдағының шақыруымен дастархан баса жиналып келіп жатсыздар. Бізді қарсы аласыздар. Сіздерге бас иіп рахметімізді айтамыз сіздерге. Бүгін біз осы Семей еліне келіп жатырмыз. 2-3 күн болды осы жаққа аяқ басып. Аяқ басының себебі біздің балдарымыз. Біздің жақтан, осы жақтан Құламен құдағай жақсы ұл тәрбиелеп, біздер інім менің, келінім тұрған жақсы қыз тәрбиелеп, солардың арқасында екі ел ағайын болып жатырмыз. Ағайыншылығымыз, құдалымыз 1000 жылдық болсын деген келеді. Күйеулігі 100 жылдық болсын деген балдардың деген тілегім бар айтатын. Біздер енді қасиетті Абай еліне
осы жаққа келіп аяқ бастық. Өзіміз келіп жатқан жағымыз Батыс Қазақстаннан. Сол жақта Атырау дейтін қала бар, естуіңіз болар. Бұрын Гурит дейді, қазір Атырау. Сол нефтяной столица Атырау дейді, сол елден келіп жатқанбыз. Біздің ауылда да талай батырлар тәрбиеленген, Исатай Махамбет дейтін батырлар болған. Ар жағымызда әулие біздің арқа сүйер Бекет атамыз бар, Ақтауда жатқан. Одан қалса, бер жағында Әлия Молдағұлова дейтін азаматшаны білесіздер, соғыс кезінде сол кісілердің ұрпақтарымыз білер. Жетіру тауының әулетінен келіп жатқан азаматшыларымыз біздер. Енді бұл жерде мен таныстыра кетейін. Біз көп сөйлемек қойықыда бір 2-3 адам сөйлейміз, 4-5 адам қалғанымыз қосыламыз. Мен таныстыра кетейін келген делегациядан рұқсат болса сізден. Бұл жерде енді біздер анамыз, бәріміз анадан тарадық қой, ананы сыйлап өткенбіз. Біздің анамыздың бауыры, қадірменді нағашымыз біздің Абай Мүслимович дейтін азамат тұр бір шағатта алға. Абай Мүслимовичтің жолдасы Әлия дейтін азаматша. Бізде ру атады. Абай Мүслимовичтің, Абайдың нағашымыздың руы Берсін Себек бөлімінен. Енді жолдасы Адайдың қызы. Адай дейтін ру білетін бастар, запытта көп біздерде. Сол Адайдың қызы. Бұл енді анам бауырлары бұл кісілер. Енді өзіміз келетін болсақ, біздер Жетіру табын бөлінен келіп отырмыз. Табының қарамөңкесіміз. Енді біздер енді ата шешеден 4 ағайындымыз. Ең үлкені бұл жерде Зиқа дейтін апамыз тұр артымызда. Туған апамыз, құдаларыңыздың туған апасы. Оның кісінің жолдасы келе алмай қалды, Амантай дейтін құдаларыңыз алдында біздің алдағы болдыңдар. Енді содан кейінгі 3 ұлмыз. Ұлдың үлкені мен болам, есім Нәбидолла. Ұруымызды айттық, табын бөлінен деп. Қасында жолдасым, енді 2 күн қонақ болдық серде. Ауылға ұшатын уақыт келді. Ауылға жыл төсек керек, танысырып кетейін. Ақжанас қайырылсын дейді азаматша болсын. Адайдың қызы. Содан кейін Құрманғазы дейтін інім бар. Ол кісі дейсауық басып келе алмады. Өткен құдаларды қас алды, келін де бәрі бірге болыңыздар. Сол Саңырақтан пірсайысы болып келіп тұрған Айгерім дейтін құдашыларыңыз бар. Содан кейінгенде менен кейінгі ең кенже інім, Құрманғазыдан кейінгі осы ауылдың енді құдаларыңыз арнайы келіп жатқан мына ортаға шықты. Иманғазы дейтін туған бауыры менің. Кенжеміз ішімізде болса. Қасындағы Бәтима дейтін Ақтөбе азаматшасы осы Атырауға тұрмысқа шығып, екеуі бақытты өмір сүріп жатыр деді. Сол енді Динараның әкесі мен мамасы. Таза әулетінен Бәтима келіміз. Енді алға жағастыра кетейінді. Мен өзімнің бұл жерде өз семьямда 3 қыз тәрбиелегенбіз. Үлкен қызым Адай әулетіне келін болып шығып отыр. Сол Шаңырақтан келіп отқан Шектібай қайда. Шектібай дейтін мен балам. Күйеу бала бар, мен балам деп айтамын, күйеу бала айтып көрген жоқпын. Қасында да Алтынгүл дейтін мен үлкен қызым, өзімнің шаңырағымның. Құдашыларыңыз. Енді бұл жерде апай болып марқұм Биғайша дүниеден озып кетті. Соғыстың күйеуі мен қызы тұр бұл жерде. Марат Сәлім дейтін азаматшылар. Осы Беріш әулетінен екеуі де біреу тыныс, біреу жайық. Осы Динараның кіндік мамасы мен кіндік папасы. Қосы қобыр шатақ. Ой, бәрекелді. Бірді қол қошеметтеріңіз. Кіндік ана әкеміз. Енді құдаларыңызға келсек, Бәтима мен Иманғазы інім егі сыға келді. Бір ұл, 2 қыз. Үлкен қызы тұрмыста Атырауда. Жаппас әулетін келіні болып отыр. Сол Шаңырақтан келіп отқан құдамыз, қызымыздың ата енесі Бейсенбай Гүлзипа.
мына Бейсенбайдың руы Жаппас, ана кісінің руы Себек, Беріш әулетінің Себек. Құдалары, алғаш құдаларыңыз құда сенің өздеріңізге. Содан кейінгенде таныстыра кетейін, жерде бір топ Динара нағашы отыр. Берға ортаға шындашы бәрін. Бізді былай. Болсаң, мұқан болсаң. Мына азаматша шығып қатқан аққөстеумен мені құдам Иманғазы құдаларының балдызы Мұқан дейтін азамат, ру таз. Құдағайларыңыздың туған бауыры. Содан кейін сол құдағайларыңыздың келіні ру таз, Жанар дейтін азаматша. Енді бұл жерде Жандос дейтін Динараның жежесі тұрықты бұл жерде енді Әсия дейтін құдашасы, нағашы апасы. Енің бап бізде. Алматтан арнайы осы семей қонақ болып өткен Ренат дейтін менің інімнің бажасы. Алматтан келіп отыр. Қасында балдызы Айымгүл дейтін. Ой, бәрекелді. Енді бізде таныстыра кетейін. Бана айттым ғой, құдаларымызбен, құдағайларымыздан үш нәресе дүниеге келген. Соның енді ортаншы ұлы бар біздің. Сол кісінің балдары Дулат дейтін Динараның ағасы. Туған ағасы, құрметті ағайын. Туған ағасы. Қасындағы келініміз біздің енді. Диана. Мен болған сияқтымын да таныстырып. Ешкім қалып қойған жоқ қой. Осындай ұжыммен келіп жатырмыз. Енді Елдосыда Мәжу құдағай, сізге көп рахмет айтамын. Туыстың болып, жезделеріңіз болып, інілеріңіз болып жасы құрметтеп жатсыздар. Құрметтерің көп рахмет. Алланың рахметінде болыңдар деген сіздерге айтатым енді. Енді балдар бақытты болсын. Мен айттым, біздің осыдан балдардың шаңырақтары биік, босалары берік болсын. Сіздерге нәресе келіп қонтай берсін алды уақытта енді той қаласын деген келді. Рахмет, бәріңізді қош келдік. Әумин, айтқаныңыз келсін. Енді бұл жерде мен нағашым тұр. Абай бана бұл сүйінісін таныстырып кеттім. Бұл кісі енді біршама жерде істеді, айта кетейін енді. Осы ЧС саласында, осы Ақтаудың ЧСі болады, Көкшетауда болады. Біршама жерде істеп тұрғандар, біреулерін тайтын бастар. Көкшетауда істеді, Атырауда істеді, бәлен жақ. Сол кісіге тілек берейін, сол жалғастырады қатты. Бәрекелді, мынау қыз. Ал, ардақты ағайындар, жаңа құдаларымыздың тамаша тілек ниеті әрмен қарай жалғасуда, назарларыңыз ортада болсын. Әмин деп, әулетімізге жастарға айтылған тамаша тілекке қосыла отырайық. Қабыл болсын. Ассаламағалейкум, құрметті тойшы қауым. Бүгінгі күні Моронбаевтар әулетінде болып жатқан үлкен тойға бәрімізде қош келдік. Тойларымыз тойға ұласын, қазақтың тойы таусылмасын, осындай тойларымыз көп болсын, қайғыларымыз аз болсын. Енді Ердос құда, Маншоқ құдағай, мына бүгінгі күні үлкен мейрамханада ұлыңыздың тойын жасап, қолыңызға ақ құсты қондырып жатсыздар, ұзағынан болсын. Қондырып атқан құстарыңыз бақыт құсы болсын. Сіздің ұрпағыңызды жалғастыратын ана болсын, дана болсын, шаңырағыңыздың отанасы болсын дегіміз келеді. Сол балдардың қызығын көріп, немере сүйіп, жиен сүйіп жатсыз ғой, әлде сүйе беріңіз. Енді немере сүйіп, сол немерені искеп, құрметті демалысқа шығып дегендей дегіміз келеді енді. Құтты болсын тойларыңыз. Мынау енді Досжан, Динара айналайындар. Мына құрып жатқан шаңырақтарың құтты шаңырақ болсын. Іші толған бақ болсын. Шуылдаған бала болсын. Аулаларың толған мал болсын. Шаңырақтарың ішінде жан болсын. Кеше де айтып жатырмыз ғой енді. Достарыңның алды болмаңдар көз тиет, арты болмаңдар сөз келет. Ортасы болып, орташа азамат пен азаматша болып, сол шаңырақтарыңды шайқалтпай, әдемі екі жақтың атанасы сияқты, мана сөйлеп жатқан үлкен аналарымыз, құдағайлар сияқты, дана келін бол, отана келін бол деген айтқымыз келеді. Ал өздерің қолдарыңда енді сол бақытты болыңдар. Бар болыңдар, бай болыңдар. Рахмет. Әумин. Енді осы
құдамызбен бірге бір делегация болып келіп жатқан жайымыз бар. Енді осы балдардың қуанышын ортақтасып бөлісейін деп, бүгінгі сіздердің қуаныштарыңызды бөлісейін деп келіп жатырмыз. Енді біріншіден енді сіздерге тілейтініміз енді ең бірінші қуаныштарыңыз құтты болсын. Енді сіздің қуаныш қой. Енді бірінші балдарыңыз үйленіп үй болып жатыр, құрып атқан шаңырақтар биік болсын, босағасы берік болсын деп тілек айтамыз. Бүгінгі құрып атқан енді заңды некелері құтты болсын. Құттықтаймыз. Енді барлық жақсылық тілейміз жастарға, бақытты болсын, екі жаққа да бірдей болсын, тек қана сіздерге жақсылықтарын көрсетсін дейміз. Енді ары қарай айтатынымыз енді құтты болсын тағы да. Сағынан болсын. Дуғыл қошеметтеріңіз, мынау қыз. Үлкен рахмет. Ал құрметті Елдос құда, Маншоқ құдағай, осы сіздерге қарасты ағайын тума коллектив, дос-жарандарыңыз, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Бүгін сіздердің шаңырақтарыңызға ақ тілек төгілген күн. Ал сол ұзағынан болсын. Досжан мен Динараның бүгінгі құрған отауы берік болсын. Бүгін сіздер екеуіңізге арналған ең қасиетті күн, көкелер. Тек бастарыңа бармақтай бақ берсін. Жүректеріңе кеңшілік пейіл берсін, айналайын. Барлық сіздерге өмір жолын аттаған қадамдарыңызға құт береке тілеймін. Оң аяқпен аттаған ақ босағаң айналайын. Құтты болсын. Барлық жақсылық тілеймін. Ал енді қадірменді қонақтар, бәріңізге қош келіп отырсыздар. Бүгін Найман әулетінде үлкен мерейтой. Ердос құда, Мәншік құдағай шаңырағыңызға келіп отырық. Құтты той болғай дейміз. Қыз бала өз үйінде қонақ дейді ғой. Бүгін Жекөш жиені менің жақсы көретін, өзінің өмірлік серіктесін тауып, осылай шаңырақ құрып еткенсіздер. ДД дейді ғой в квадрате. Бақытты болыңыздар. Бәрі де Алланың қалауымен, Алладан тілейміз сіздердің бақытты болуларыңызды. Бар жақсылық. Жастар бақытты болсын дегім келеді. Әумин. Айтқандарыңыз келсін. Мынау қыз. Ал, құрмет ағайын, анамызға әдеп. Ал, бәрекелді. Бәтимадан анамыз. Құрметті Ердос құда, Мәншік құдағай, осы кешеден бері айтылып жатқан, күтіп алып атсыздар, көп-көп рахмет. Тойларыңыз құтты болсын, екі жас бақытты болсын. Қыз өзге айнасы, келін өз айнаңыз деп айтады бізде қазақта. Сол өз айнаңыз құтты болсын, Мәншік құдағай. Бізден енді оқыды, тоқыды, жұмысын жасады. Анасының алдынан өтіп, өз жолымен қазақтың сырғасын салдырып, тойын жасатып, сіздерге келіп бүгінде ақ патасын киіп жатыр екен. Қызыма тек бақ тілеймін, бармақтай бақ берсін. Сіздің әулетке тек бақыт құсы болып қонсын деп тілегім бар. Ары қарай енді келін қылып тәрбиелеп алу сізге аманат. Ал алтыным, мен саған сенемін. Досжан, екеуің бақытты болыңыздар. Үйде ұяда не көрдің, соны келген жеріңде көрсетеді деп ойлаймын. Осы қалпыңнан тайма, айналайын. Бақытты болыңыздар. Мына жерде ағасы мен жеңгесінің бір сөз бар еді. Ой, бәрекелді. Дуғыл қошеметтеріңіз, құрметті ағайын. Туған ағасы. Мен негізі көп сөйлемеймін. Досжан қарындасыма қарап қоярсың. Мен кешеден бері айтылып жатқан тілекке қосыламын. Ұрсысаңдар да былай семейный, бірақ қол тигізбеуге тырысасың ғой. Бәрекелді. Дулаттай ағамыз. Жеңгеміз, туған жеңгеміз. Құрметті қонақтар, барлықтарыңызға қош келіп жатырмыз. Сіздерге рахмет, көп-көп кешеден бері жылы жүздеріңізбен қарсы алып жатсыздар. Тойларыңыз құтты болсын, той-тойға ұласа берсін тек. Динара, Досжан, Досжан, Динара. Сіздерге ең бастысы бақыт тілеймін. Бір-бірлеріңді сыйлап, қолдап, әрқашанда қол ұстасып жүре беріңдер.
махаббаттарың мәңгі болсын. Қазір қандай махаббаттарың 20-30-40 жылдан кейін сондай тәтті бола берсін. Динара деген біздің үйдің еркесі, мама папасының, апасының, ағасының еркесі, әрдайым еркелеп жүреді. Сен де Досжан Динарамызды қолыңа аймалап еркелеп жүре бер. Біздің енді азғантай сыйлығымыз бар, соны табыс етсек. Бәрекелді. Ду қошеметтеріңіз, құрмет. Жеңгесінің табыстауы. Қошеметтеріңіз болса. Динара қызымызға алтын білезік құрметті ағайын. Қошеметтеріңіз. Ал бәрекелді. Қаламыз, үлкен рахмет. Енді құрметті жаңа құдаларымыз болдық па? Барлығы сөйледік. Енді жаңа құдаларымыз, өздеріңізге мынауыңыз үлкен рахмет. Сіздерге де оңай емес, барлығын түсінеміз. Өздеріңіздің еркелеп өскен қыздарыңызды сонау 2 шақырым жерге ұзатып отқан жайларыңыз бар. Ауылдарыңыздағы осы той құтты болсын дейміз. Мен сіздерді түсінем деп атқаным, өзімнің туған қарындастығын өздеріңіз жаққа Құлсары ауылына келіп берген жайы бар. Сол себепті сіз біздесіп жүрер, күніміз көп болсын, тойларымыз көп болсын. Қазір Аллаға шүкір, сол бір қарындасым тұзатып едім, енді қалай жетем, Астанадан пересадка деп жүрген кезде Маңғыстау Семей пойызы ашылып айтты тәуба. Бірақ елге кетеді. Тілектеріңізге рахмет. Құдалықтарыңыз баршылық болсын. Әкем санаңыз келіңіздер, естелікке сурет. Енді ақтық меймандар, құрметті ағайын, бағынада берем. Әкелеріміз бен аналарымыз өз қарысып, ортада қазағымыздың салтын жасап жатыр. Әрмен қарай сіз біздесі. Ағайын туған болып, дос жарам болып, осы құдалармен әдемі бір би жалғайық. Естелікке сурет. Ал жаңа құдалардың құрметіне әдемі әніміз болсын, ортада бір тамаша би болсын. Тойымыз құтты болсын, келіңіздер. Светті жоқ келіңіздер. Ал келіңіздер, аға жеңгелер, аға жеңгелер, достар, сыныптастар, ортада. Алғашқы бірден ода келіңіздер, оларға барымыздан сұқты болсын.
bereket tapamayız arkadaşlar. Babalarımız okulur diye. Күтейік. Ал бәрекелді, құрметті меймандар, Ақтастырған басына жайғасайық. Өздеріңіздің құрметтеріңізге қазір тағы да бір тамаша өнерімізді паш етпекшіміз. Ол әрине әулеттеріңіздің еркесі. Кішкентай ғана қарындасымыздың Досжан ағасының осынау бір тамаша үйлену тойында тарту ететін биі.
қошеметтеріңіз. Жасмин қарындасымыз, қошеметтеріңіз болсын, құрметті ағайын. Ой, бәреке. Құдай. Жасмин, асықпа, тұра бер. Досжанның қарындасы, құрметті ағайын. Ой, бәрекелі. 1 минут. Жаңа құдалардың атынан өнерің үстем болсын, осылай өнеріңді көрсете бер. Аман бол, қайда жүрсең де. Мынау үлкен тойда құдашамыз өнер көрсетіп жатыр екен. Биіктен көрін дегіміз келеді. Өмірдегі жетістіктеріңіз мол болсын. Әрдайым тек өзің тек өнер азаматша сол жүре беріңіз. Динара нағаш ағасы, құрметті ағайын. Рахмет. Айтып отырмын ғой, құрметті ағайын. Атырауға қыз бергенмін деп. О жақта тамадаға да береме, бір нәрсесі бар. Ой, бәрекелді. Келін, Жасмин. Келе ғой. Құдай ау. Ақша көрсе періште жолдан таяттеген осы міне, құрметті ағайын. Жаным сол, өнерін үстем болсын, енді елдің бәрі ақша беріп отыр, ренжіме. Өзім ақша үшін келдім, сол себепті мына сыйлығым саған болсын. Қошеметтеріңіз болсын, өнерін үстем болсын, жаным. Мынау қыз келе қой. Дастарға әрмен қарай шақырамыз өзіңізді. Мынау қыз, құрметті меймандар, ардақты ағайындар. Енді тамаша тілегімізді әрмен қарай жалғайық, рұқсат етіңіздер. Ортамызда әкемізбен бірге осы маңда Жарма ауданының ел ағалар отыр екен. Сол жандарға әдемі тілек кезегін берейік. Жарма ауданының әкімдігі Берік Серіканович, жеңгемізбен бірге Нұрлан Мұхаммед Рахимович, және де Мейірхан Мелесевич, Берік Есенгалевич, Сәкен Аль-Мұхамедович, Қанат Рымханович, және де Қайырғазы ағамыз жеңгелерімізбен бірге барлықтарыныз, Мирболат ағамыз, Ғадылжан ағамыз, Аждар Гүлшат, Дулат Лайла, Назым Жанар, Қанат Айдын Нұргүл, Сарман Виктория, Дархан Динара, Әскербек Бақытгүл, Дәулет Кәрім, Марат Дәрия, Олжас, Сержан Айдана, Мирлан Анар, Нұржан Бұлбұл, Өмірбек Нұргүл, Фархат, Айбол, Алина атты ел ағалары қабыл болсын. Қадірмі ағайын, құрметті жерлестер, баршаңызға бүгінгі үлкен той құтты болсын деймін. Бүгін енді 2 жастың арқасында Атырау мен Алтай бір табан жақындап жатыр. Сондықтан бүгінгі махаббаттың негізінде құралып жатқан мынау бүгінгі отбасылардың ары қарайда сүйіспеншілік пен сыйластықпен жарасым тауып, бір үлкен шаңырақтың иесі болуларыңа тілектеспін. Енді Ердос Кәкітайыш, сізді де үлкен қуанышыңызбен құттықтаймыз. Мынау енді төрден алып жатқан құдалар, орындарыңыз құтты болсын. Қашанды осы өмірге игілік қуанышқа ғана келуді Алла нәсіп етсін. Осы балалардың қызық қуанышына ғана куәгер болып жүре берейік. Алла сондық баршамызға бақ берсін, дәулет берсін, денсаулық берсін дейміз. Енді жаңа айтып жатыр ғой, бұл жерде қазақта бір жақсы сөз бар. Тектіден текті туады, тектіден тектілік тұқым қуат деп айтады. Сондықтан мынау енді Мұрынбаевтар әулеті осы Жарма өңіріне өзіндік бір үлесін қосқан үлкен әулет деп айтуға болады. Енді осы жасыратын жоқ, Кәкітай ағамыз да осы мәслихаттың төрағасы болып, осы жақта мәслихат хатшысы болып көп жылдар қызмет атқарған, өзіндік үлесін қосқан. Осы Кәкітай ағамыздың ізін басып, Ердос ағамыз бұл кісі жасы үлкен болса да, кісілігі мен кішілігі қатар жүрген бір үлкен бір өңірімізге танымал бір азамат. Сондықтан сізге осы қашанда осы халыққа жасаған жақсылығыңыз осы балаларыңыз арқылы алдыңыздан шықсын дейміз. Жеңгей, енді қолыңыз ұзарып жатыр, тіліңіз қысқармасын, қуанышқа жалғаса берсін, балалар бақытты болсын. Ой, бәрекелді. Ары қарай келіңіздер. Қайырлы кеш, құрметті тойшыл қауым. Бүгін Мұрынбаевтар әулеттеріңіздегі үлкен той, сол тойдың куәгер болып отырмыз. Той құтты болсын. Жеңгей Кәкітайыш, не тілейміз. Кісі көп, қысқа айтайық, балалар бақытты болсын, әулеттеріңізде той бітпесін, ұзағынан болсын. Не дейміз енді? Той боласын. Рахмет. Рахмет. Қадірменді тойға жиналған қауым, бүгін міне Мұрынбаевтар әулетінде үлкен ұлан асыр той болып жатыр. Ердос Кәкітайұлы, жеңгей, мынау
әлпештеп өсірген балаларыңыз бүгін бір бас екеу болып, өмірге қол ұстасып, үлкен жақсы той болып жатыр. Құтты болсын. Бойларындағы бар асыл қасиетті әкенің қаны мен ананың ақ сүтімен берілген ұрпақтарына дарытып, арғай тәрбиелей берсін. Төрдегі отырған құдалар, орындарыңыз құтты болсын. Құдалық мыңжылдық болып, мынау батыс пен шығысты жалғастырған ұлы көш мәңгілік болсын, ұрпақтың жалғасын берсін. Әумин. Ары қарай келіңіздер. Қадірменді ағайын туысқандар, бүгін біз бір үлкен қуанышта жиналып отырмыз. Әр адамның ең үлкен байлығы ол балаларымыз. Міне бүгін Ердос Кәкітайұлы жеңгеміздің үлкен байлықтары міне осындай дәрежеге жетіп, өздері қанаттары қатайып, отбасынан, ошағынан ұшып бара жатырды, өздері бір шаңырақ көтеріп отыр. Осы балалардан ұрпақ сүйегі ала жазсын. Адам баласы дүниеге келгеннен кейін жалғасы болу керек деп әрқайсымыз үміттенеміз ғой. Міне жалғасыңыз ары қарай сол күнге жетіп отыр. Көтеріп отырған шаңырақтары берекелі болсын, кең болсын. Анау Қазақстанның батысынан, Адай елінен келіп отырған құдаларымыздың берген баталары, келген жолдары жұғысты осылай сәтімен болсын дейміз. Екі ел қосылып отыр, шығыс пен батыс. Құдан даламыз мың жылдық. Балалардың қуанышы ұзағынан болсын. Көтеріп отқан шаңырақтардың ішінде балалардың, сәбидің алтын күлгісі ұзағынан, молынан болсын дейміз. Жаңа айтып отырмын ғой, ең үлкен байлығымыз ол балалар деп. Жастар, сендердің де шаңырақтарында осындай байлық көп болсын дейміз. Қалғаны бәрі болады. Балалар